Ема, түнгі 2 болды, мен әлі далада жүрмін, ема. Жоқ дейтін, күтті ұйықтап қалған шығар ол дейтін, ема. Так, мынау кім? Өтіп кете берейін қасынан. Е, братишка. Че там, бергесі тартылсай. Жасыл В смысле, шаш. братишка? Е, в смысле жасыл шаш? Жасыл ма? Е, в смысле? Е, не болды, сонша қорқып кеттің ғой? Е, Қорыққан жоқпын. бауырым. Короче, сөйлей бермей, маған тез-тез бір семішкіме су жеп қойып кетсе, давай. Е, тоқта, е, в смысле семішкімен жұмыс? Е, жасыл шаш, е, сөзіңе жауап бересің бе? О, е. Сен қаяқтан шыққан дәусің, маған бұлай сөйлейтін? Е, Ана дәу емес, тұрған сен мұрныңды сөзіңе жауап бет қылып. бересің. Жап-жасыл шашыңды қап-қара қылып, лысый қылып тастаймын ғой мен, бауырым. Е, сөздеріңе жауап бересің қазір енді. Не Е, болды қатайып мына? Жасыл шаш. Бауырым, Айырып жіберемін қазір. болды, артық кетпе, інішек. Тыныш қана барып әкеле қойсай тез-тез айтқан Е, заттарды. әкелмеймін. Сен өзің жүріп кетесің магазинге, түсіндің бе? Ё-моё, сен кіммен байланысқаныңды білмейді екенсің, балақай. Бір көзің көгерген екен, екінші көзіңді көгертіп жіберемін, түсіндің бе ана? Давай, давай, давай. Ей, мен саған қазір түнде дым істемей ақ қояйын, иә? Қасқа күшің де жоқ шығар, түнгі сағат 2. Әлің де жоқ, қасында табылатын бір звоноктан келетін достарың да жоқ қой қазір сенің. Короче, Бар, қазір звондасам жетіп келеді. ей, Сөзін ертең. қайтарып алың. Ертең кешкі сағат 6-да ауылдың шетіндегі болото жақта күтемін, түсіндің ба? Либо Давай, 500, давай, давай. либо 500 мың теңге алып келіп тастайсың, либо өзің өміріңді қойып тастайсың, денсаулығыңды. Әлі де айтшы, денсаулығың көп па не? Мә, ертең кешкі 6-да көреміз, сындырамын сені. Давай, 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 кете бер, братишка. Давай. Я, е, мына жақта жатыр ғой. Я, Айшуақ, оян давай. Кетші. Е, түс болды, тұршы. Ей, кетші, қайсысы? Айшуақ, тұр деймін. Кетші, Ринат, ұйықтап отыр қой адам құсап. Кетші емес, срочно Құршы. дело. Тұр давай, түске не ұйықтайсың, кеттік, шай ішіп алайық. Ей, түске жете берсе, сағат таң азан не оятып отырсың? Ума, сағатты қызы. Сағат не болыпты? 9:30 ғой сағат әлі. Е, 9:30 саған түс па? Жетіде тұрып алдым мен, кеттік. Шай ішіп. Ой, ё-моё. Жүр, мен саған бір айтуым керек. Жүр, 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 жүр. Ұйқымды ашып жібердің ғой, Ринат. Жүр, кеттік. Бә, істейсіңдер ғой. Бір ұйықтайын, демалыста Тоғыз жарым хотя бы болды ғой ұйықтайын. сағат. Демалыста Кеше сен хотя 2 бы жаттың ғой, мен ұйықтайын. түнгі 2-де келдім ғой. Не істеп түнгі 2-ге шейін? Түнгі 2-де жүрдім қыдырып. Бет қолымды жуып алайын. Ой. Ё-моё. Тамақ бар ма? Да, сен дайындадың ба мыналарды? Бар мына жақта. Е, кеше алып келгем. Не Е, болдың Айшуақ. түнгі 2-де шейін? Короче, түнгі 2-де кеше остановкадан түстім да ше. Аха. И ана жерде кузницаның қасында бір бомж ба, гопник ба болды ше. И потом ерегісіп қалдық. И ертең бүгін кешкі 6-да шақырып отыр. Кім? Тө, ерек. Кеше, короче, ерегісіп қалдым. И өзі айтты, ертең 6-да кел деді. И төбелесемін мен бүгін онымен. Соған дайындалу керек. Сен төбелесіп білмейсің ғой, нең бар? Неғып төбелесмей, и ерегісіп аузын жауып жібердім мен оның. Қорқып қалды өзі. Жоқ, кім ол, біздің ауылдың баласы ма? Білмеймін, вообще танымаймын. Бір сес көріп тұрмын, бір көзі көгерген онсыз да. Ё-моё. Ол қандай гопник? Ей, не дейді Е, саған, білмеймін. қайтып ерегісіп жүрсің? Е, короче, айтады, е, братишка, жасыл шаш дейді. Ё-моё, жынданып кетті ана БТС, сендер де прикол ұстап жүрген. Енді сендер достарыңсыңдар ғой, ана какой-то гопник келіп маған жасыл шаш дейді, анаған шыдап тұра алмайсың ғой. Е, мақұл, енді ол қоя берші. Еще мен түнгі 2 сушняк семішке жасап отыр, прикинь на. Барып келдің бе? Аяқтағы ерегісіп тұрып алдым. Дұрыс, барма жұмсағанға. Кәм қай жерде отырма әлі? Жүр, Ана сөйлесіп. кузнецтің қасында. Жоқ, қазір қаяққа қасында бағана жаңағы өзінің ішіп отқан бір бәлелері бар еді. Жаңа осы жерде, осы жерлерде отқан. Осы жерлерде ма? Жоқ қой. Е, не, бүгін қайға шақырып отыр енді бүгін кешкі 6-да? Кешкі 6-да осы жаққа келу керек или білмеймін. Или Осы кетіп жаққа. қаламыз да, бір жаққа қалып кетеміз. Осы жаққа келу керек па, или бір жерге Өзі келу керек, шақырды ма? по идее. Кешкі 6-да жиналамыз деді. Кешкі 6-да жиналамыз десе. Точно ма, еш өтірік айтып тұрған жоқсың ба? Точно деймін. Ой, мә, бір Ұстау керек болып отыр. Бір жерін қысып жүрсең болады ғой, Ринат, сенде босқа личный проблема. Енді мен оған тұрамын ба? Е, братан, мен жазыл шашын. Тағы не? Семішкі әкеп берін, кәкә, братан деп жүрейін сол бір жеріне кіріп. Жүр енді, Бекзаттың бөлмесі тренировка істейік сәл-сәл. Оқта деген қазір мен де сен қасында барамын, мен де қырыламын ана жерде қазір ерегіс басталып кетсе. Бір істесіңдер ғой. Давай кеттік енді, мен сәл болсын төбе саламын, 3 жыл картаға қатысқам. Сен давай неден бастайсың? Жүгіріп, көтеру. 3 жыл емес, 3 күн қатысқан шығарсың? 3 жыл қатысқам, сарып қойс. Бүйтіп ойнамай қой. Давай, болды, грушадан бастайсың ба? Не істейсің? Тоқта. Так, мен бит болайын. Грушадан бастайын ба? Да, сен грушадан бастайын, видеоға түсіп алайын да, осы момент по-любому видеоға түсу керек қой, дұрыс қой. Да, камераны қосып жіберейін. Да, бәріңе сәлем достар, қалайсыңдар? Сендермен бірге мен Айшуақ достар, бүгін видео қош келдіңдер, чё там. Короче, на но Ринат біреумен түнде ерегісіп қалған, бір гопникпен ерегісіп қалған. И енді бүгін сол гопниктермен бізде разборка ойын деп тұр дейді, стрелка ойын деп тұр дейді. Ринаттың айтуы бойынша білмеймін, шын ба өтірік па. Сөзге сендім мен, өтірік алдамайтын шығар. Қазір мына Ринатты дайындау керек. Ринаттан емес, өзімді дайындап алуым керек. Дай, дай, ұр, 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 Ринат. Тоқтама. Hard work болуым керек қой. Е-мое, достар, давайте лайктан басыңдар, осы каналға тез тіркеліп кетіңдер. Тез 50 мыңға жеткізейік, осы октябрьдің соңына шейін, достар, қазан айының соңына шейін 50 мыңға жеткізе аламыз деген ойдамын. Төрт ақын подписчик бір айда қосылатын шығармыз, достар, да? Қосуымыз керек қой, по идее. Давай, мен сендерге сенемін, так что бәрін тіркеліп кетіңдер, жаңа жылға шейін 100 мыңға жеткізейік. Чё там, аузың жауып қапсың ғой, давай, үндемей тұрып, тренировка жасатсың ғой. Ұр, ұр, ұр. Таң азанмен оятып алды, демалыс күні. Есінде ма ас, ас, ас. Есінде тұрай ма? Есінде, есінде. Так, так, так. Бүйтуің керек, Ринат, сен. Қаш. Ол кейін кезде істесін де опа деп ұрып жіберуің керек қой. Тато көрме, осы орнынан жылжытып ұруың керек қой сен. Өйстіп тұрасың да мә деп сындырып жібересің ғой, короче, ебать. Осы ұрып үйрен сен. Жүгіріп кеп, теп, ұр. Бытышын шығар. Давай. Ай, қаш, бетесің, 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 қаш, Ринат. Джон Сина, мә. Еба, қабырғасында жүр ме? Так. Ой, бәлесін, осы креативте жүр бе? Дайынан көтер онда. Тоқта, мен көтер, ой, смело ол. Давай, жатып алып көтер, давай. Эй, палуан. Ей, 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 Айшуақ. Тупой. Көтере алмаймын мен мынаны. Вот, вот. Сен ана жаққа барғанда қайтып өлсесің қазір. Ой, қатырамын ғой, кино көріп алғанмын мен сондай боевиктер. Уже мощный, Брюс Ли болып алғанмын қазір. Ұстап тұрайын мен сен қазір. Қасқанда құлатасың сен. Так. Давай, көтер, жібердім. Я білмеймін, көтере алмаймын мен мынаны. Ой. Тренировка жасай аласың ба жалпы, или тренировкасыз бара бересің ба? Жүгіреміз, а? Ей, жүгірме, жүгіруге не керегі бар бірақ? А, пофиг па, тренировкасыз бара бересің ба? Сөйтеміз ау деймін. Көреміз енді. Ана гопниктегі қатты төбелесетін не? Тренировкасыз бара береміз емес, белгілі бір тренировкасы кешкі 6-да бару керек, сен деген барып ана жақта позор шашып таяқ жинап тұрсың ғой. Қой, еба, уже кешке бір 3-4 сағаттан кейін барамыз уже, так что дайындал, давай, давай, давай. Бұл тез тез дайындалып тастау керек, достар, бізге. Так, еба, уже деген кеш болып қалды, бара беру керек. Там, Ринат, дайынсың ба? Не дейді, бір хабарын берді ма? Тоқта, сообщение келді. Ютуб қосылға келіп отмена, маған геолокация жіберді аналар. Кім, гопниктар ма? Иә, мә. Кәне, әкеш. Болота жоқ қой мынау. Так, ар жақтар ғой. Жүре, дайынсың ғой, ә? Мен не алдым, қарасай? Не алдым? Ей, ей, ей. А, шын пистолет па, әлде? Өтірік па? Травма. Ат жіберме, ей, адам, өлтіріп қойсаң тағы біреудің баласы ана жерде. Магазиннің стеклосын қара да? Ей, жүрші тез. Біреудің баласын өлтіріп қойып жүрме қазір. Жақын болды, ата берме, ана жерде ғой олар. Геолокациядан қарап тұрмын. Ей, мен Айшуақ қорқып отырмын мен. Ей, қорықпа, духтан сынбасай. Аюдай денең болғанша қасқырдай духың болсын. Менде дух аю дене болып тұр да, дух что-то көреміз енді. Ана бар ма? Олар ғой деймін. Екеуі тұрып алыпты ғой. Кеттік ал, как раз екеуміз. Ана екеуіне барайық. Так, жүр. Давай, Айшуақ, мен кеттім. Тоқтан, тоқтан. Сенің темаң ба, менің темам ба, берге бер. Бот. Тоқтан, сынба конкретно, қасыңда тұрам. Тоқтан, сынба. Не, писатель атайын ба? Жоқ, атпа. Өлтіріп тастап жүрсең тағы. Так. Қаласың ба или? Жүр, қасыңда баратын мен уже, кеп қалдым мен уже, болса еді. Салам алейкум. Чо там? Мен братишкем ренжітіп кетті деген әңгіме естіп жатырмын. Не хабар, не болып қалды? Уалейкум ассалам. Сен кім боласың, бауырым? Конкретно. Мына жақта тұрған менің інім мынау. Сендер інімді ренжітіп кетіпсіңдер. 500 мың теңге или денсаулығын қойып кет деп әңгіме айтыпсыңдар да? Дұрыс па? Сөйтіп айттым ба? Мен саған сөйтіп айттым ба не? Айттың ғой бағана. Не, есіне шығып кеттің уже? Жалғастыр, жалғастыр. Дұрыстап тұршы, Ринат. Тоқтасын болсай. Короче, жігіттер, мен сендер мына жаққа келіп алып, еріксіп, қырылысқым келіп тұрған жоқ, түсіндіңдер ма? Жай ғана мирно шешейік. Сендер бізге, сендер кетіңдер тыныш қана, и біз де тыныш қана кетеміз. Ешқандай разборка болмай қойсын. В смысле разборка болмай қойсын? Мына қасына тұрған жасыл шаш чортың сенің. Маған кеше. Прям, мә саған. Қуасың ба сен, ауру. Сен басың жасай ма сенің, Ринат? Ат тастаған несі? Дима. Бәрібір өйстіп. Байқамай қалдым. Ана атқан тақ. Біреу атсаң мақұл. Шашың боя сол үшін. Өтірік пе жасыл шаш екенін? Жасыл шаш. Жасыл шаш деген кезде атып тастаған несі ана екеуін? Ана артындағысы вообще тұр. Дым сөйлеген жоқ. Бір рет атсаң мақұл екен. Тарс, тарс, бәрін өлтіріп тастадың. Енді не болады енді? Ана пистолетті ақ қоюым керек еді сені. Скорый шақырып бір бәле қылсақ. Шақырайын мен скорый, так. 103. Полиция шақыр. Алло. Полиция шақырмақ қой. Тоқтатсыншы. Алло, скорый. Так, мына жақта бізде деген өте екі науқас өте ауыр жағдайда, ішіне көзімізше атып кетті біздің. Білмеймін, танымаймын кімдер екенін. Біреулер атып кетті. Тез-тез келіңіздер, міне геолокацияны осы адрестен. Я, YouTube хаус. Аха, все, давайте. Ё-моё. Бір бәле мен Ринат. Сен емес екен деуіңе сендіру керек енді. Мен бұларға айттым, біз танымайтын біреулер деп. Сен не істейсің сен? Қаша тұрасың ба бір жаққа? Тоқта. Ай, бір жаққа. Сен енді, Ринат, бір жаққа барасың ба, не қыласың? Қаяққа барамын, жынды ма? Уақытша. Баяғы үйіне ма? Уақытша емес. Олар мен білмейді дейін, білмеймін. Не, сен кетіп қалайын ба? Ей, сен розысктасың ғой? Екі адамды атсаң, скорыйлар тексереді. Бірақ ема ұстап алса жаман болады. Ұстап алса, вот сол ғой сол. Ол ауыл қаяқта дейсіз? Мә. Жарайды, пока что ит қосса бола тұр. Ершат келген кезде түнде келеді ол қазір. Бәріміз бірге ақылдасып шешерміз. Ё-моё, мен еще видеоға түсіріп алдым ғой, мә. Қой достар, видеомды аяқтайын. Тағы арт жаққа тағы кипиш болып кетпей тұрған кезде видеомды аяқтайын достар. Көріңдер өздері не болып жатқанын. Так, сендермен болған мен Айшуақ достар. Еба, бір түсініспеушілік болып қалды, ё-моё. Ал енді білмеймін, ал тірі болса деген ойдамыз достар. Видеоны лайктармас, арнамызға тіркеліңдер, тез-тез 50 мыңға, одан кейін 100 мыңға жеткізейік. Сау болыңдар.